Көп рахмет сізге. Біз жалғастырамыз. Сіз кешіктіңіз. Мен сценарийім бере қойыңыз. Мына жақта сценарийім қалып қалды. Рахмет сізге. Кешір қадірлі көрмен. Енді сайлаудың науқаны кезінде бізде де дәл осындай сәл ажиотаж болып жатыр, сондықтан түсіністікпен қараңыздар. Сарапшылар жалпы биылғы сайлауды тартысты өтеді деп болжауда. Енді себебі бір мандатты жүйе бар, жаңадан қосылған екі партия бар демекші. Өйткені сонымен қатар сайлау туралы өзгеріс енді заңға 70% партиялық жүйе арқылы өтсе, партиялық тізіммен сайланса, 30% мажоритарлық жүйе бойынша сайланады. Орталық сайлау комиссиясы сайлауға 7 саяси партияны тіркеді. Одан бөлек өзін өзі ұсынған үміткерлер бағын сынап жатыр. Олардың да саны баршылық, мысалы 600-ден астам, қателеспесем. Сайлау алды жалпы науқан қалай басталды? Сайлау алды науқанға кімдер қатысып жатыр? Халыққа қандай бағдарламалар ұсынылып жатыр? Алдағы уақытта сайлау алды үгіт-насихат туралы талқылайтын боламыз. Студияда сіздермен әдеттегідей Ерболат Мұхамеджан. Бізде бүгін студияның қонақтары Индира Рыстыня. Ой, мен сіздің фамилияңызды әрқашан шатасам. Рыстина. Индира ханым, саясаттанушы, PhD доктор, Қуаныш Сайлау, Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының аға сарапшысы. Сонымен қатар бізде Skype арқылы байланыста Айдос Бәделұлы, Қарағанды қаласынан саясаттанушы. Есіп тұрсыз ғой, Айдос мырза? Әзір жоқ, қазір енді қосылатын шығар. Енді биыл бір мандатты округтерде 609 кандидат ұсынылды. Олардың 84-ті ассамблея бірлестіктері мен бұқаралық партиялардың екен, ал 525-сі 86,12% өзін өзі ұсынған деп айтылады. Жалпы сондай ақпарат. Жалпы мәжілісте партиялық тізімдер бойынша 281 кандидат тіркелсе, 609 өтініш бергендердің 435 тіркелген. Бұл орташа есеппен 15 үміткерден бір орынға таласады деген сөз. Бұл үлкен жалпы талас. Енді мәжіліс депутаттығына жалпы 7 партия тізімге сәйкес 281 кандидат тіркелді. Әрине сұрақтар болды. Ол мысалы, неге Нұр Отан 90 адам тіркелді, Аманат 90 адам тіркелді, ал Республика немесе тағыда басқа партиялар 15, 25, 29 деген сияқты тізім аз болды. Осындай да сұрақтар болды. Индира ханым, сұрақ мынандай. Енді сіздің байқауыңыз бойынша партиялық тізіммен ұсынылған депутаттар арасында, мысалы, ерекшелеп айтсаңыз, кімдер ұсынылып жатыр? Жалпы қандай үміткерлердің бейнесі қоғам алдында қалыптасып жатыр? Себебі арасында, мысалы, бұрынғы депутат болғандар да бар, кәсіпкерлер, мемлекет қызметкерлер, тіпті бұрынғы министрлер де бар. Бірақ оның көп бөлігі әрине Аманат партиясында. Себебі бұрынғы министрлердің көбісі, мысалы, республикаға немесе басқа партияларға біз олардың барып жатқанын көрмейміз. Жалпы қазақстандық саяси процестерде ең белсенді әлеуметтік бір топтарды айта аласыз ба? Осы бір саяси белсенді сайлауға қатысуға бір ниеті бар деген сияқты. Тізімдердің арасында, мысалы, ақындар да пайда болды. Кезінде партияға қатысты көзқарасы басқаша айтылып жүрген, кейін партияның құрамына кіріп жатты, мысалы. Яғни осындай да бір ситуациялар орын алды. Иә, негізі осы саяси науқан кез келген саясаттану үшін, жалпы саясатпен қызығатын адам үшін эксперименттерді байқаудың және үлкен күрделі саяси бір сараптамалар жасаудың алаңы болып тұрды. Әсіресе осы сайлауда жаңағы айтқандай сандар көп, форматтар көп, партиялар көп. Бұрын сонда 7 партия бізде шығып көрмеген. Бұл респа мемлекет не үшін, жүйесі үшін қалай ойлайсыз? Жоқ, мен ойымша бұл мемлекет жүйесі үшін ешқандай тәуекел. Бұл тәуекел емес, лозунгтарды айтпай қояйық дегенде. Жалпы сөз тіркес ретінде ғана қолданайық деп. Бір партияның жекеменшік деп алған сөз емес, мысалы? Жоқ, бұл жалпы қай сөз болса да ол ешқандай партияның жекеменшігі емес, кез келген партия оны қолданады, бірақ брендинг деген нәрсе болады. Расымен тәуекелге барып отыр ма? Билік сонда? Жоқ, мен ойымша бұл тәуекелге барғандығы емес, бұл үлкен саяси реформалардың алға қойған бір мақсаты ретінде көріп отырмын. Себебі біз байқап отырғанымыздай, жалпы тек қана осы сайлау емес, одан кейін болатын, біз осының алдында біраз әңгімелестік, біз
үздіксіз сайлау науқанында боламыз, е? Сондықтан да бұл азаматтардың осы сайлау науқанына баулу, қызығушылық таныту бір бөлек, осында үлкен сайлаумен әрі қарай сайлауды сайланатын азаматтарға емес, сайлайтын азаматтарды билейді деген бір шешімге келу. Енді жаңа сіз айтқан мәселеге тоқталайық, е? Қандай партиялар, олар кімді өзінің құрамына келтірді деген сияқты. Жеті партия, бұрын сонды бізде жеті партия, бюллетенде жеті партия болған жоқ, алғаш рет. Одан бөлек екі партияны біз енді байқап отырмыз. Яғни біз осы алдын ал, үгіт насихат кезінде саяси партиялармен, сайлау науқаны кезінде біз осы партиялармен олардың үгіт насихат кампаниясында тыңдаймыз, олармен таныса да жатармыз. Тренд қой осы, сайлаудың алдында партия құрылып, кейін басқа партия қосылып кетеді. Енді бұл үгіт насихат арқылы өзінің пиарын да жасап жіберу деген сияқты. Енді мысалы сіз министрлер бар дейсіз, иә, бір партиялық тізімдерде бұрынғы министрлер, иә, экс-министрлер. Сол сияқты, мысалы, министрлер болмаса да, кейбір партиялық тізімдерде экс-вице-министрлер бар. Оны да байқаймыз, е? Ондай да тренд бар. Сонымен қатар, кез келген саяси партия өзінің партиялық тізімін құрастырған кезде, бұл үлкен маркетинг, яғни тізімді халыққа сату керек. Сатып алатын дүние бұл дауыс. Сатып алу үшін олар өздерінің тізімдеріне әр түрлі стратадағы азаматтарды алып, сол арқылы сайлаушылардың дауысын сатып алуға дайын. Яғни білім жүйесін, қоғамдық мәдени бөлігін, ауыл шаруашылығындағы салалардың әр қайсысы, яғни партиялық тізімге кірген әр азаматтың өзінің белсенді электораты бар. Сол арқылы партия өзінің электоратын неғұрлым кеңейткісі келеді. Осы тұста партиялық тізімдердің әркелкілігі бұл осы страталарды қаншалықты енгізгеніне байланысты. Тағы бір мәселе, бізде үш партия сайлау кезінде, осы мәжілістегі сайлауға түсетін кезде взностардан босатылды. Себебі өткен сайлауларда 5%-ден алды. Ол да бір жағынан бір тоқтататын фактор болды басқа партияларды. Яғни әр азаматқа 1 000 000 теңгеден төлеу керек. Ол да үлкен бір шектеу деп есептеймін. Партиялық тізім болсын, бір мандаты көкірт болсын, әр депутатқа өзінің жарнасын төлеу керек. Сонымен қатар, тек қана партиялық тізім ғана емес қой, бізде партиялар бір мандаты көкірттен бойынша... Қаз бір мандатты айтамыз. Партияларды бітіріп алайық бірінші. Сіздің пікіріңізше қалай, қазіргі партиялардың мысалға сайлау алды бағдарламасына қарасақ, енді олардың жалпы қатысу жүйесіне қарасақ, олардың түсіндіруіне қарасақ, жұмысына қарасақ, қандай баға берер едіңіз? Бұл жағынан партияларды... Себебі біз қазір бағдарламалардан көрі, олардың фейстарын көбірек көріп жатырмыз да. Қаншалықты осы ескі тәсіл, қаншалықты біздің сайлаушылардың, қаншалықты сайлаушыларды бір сайлау болып табылады осы? Жақсы сұрақ. Яғни мен сұрағым, сайлаушылардың деңгейі өсті. Түсініп тұрсыз ба? Қазір жаңа Қазақстан. Қаңтарға дейінгі Қазақстанмен елестетуге болмайды. Қазір сайлаушыларда талап бар. Маған не ұсынасың, не жасап бересің сен бірінші кезде, соны айтшы маған. Маған ақын мен, немесе маған сүйек сындыратын бір ерекше қабілетің маған керек емес. Немесе қол күрестіріп жатыр, немесе әртүрлі қоттар, да? Маған керек сенің бағдарламаң. Не өзгертесің мына Қазақстанда? Қандай уәде бересің? Біз уәделерден көрі сол ескі тәсілді қолданып жатқан сияқтымыз. Қаншалықты осы дұрыс осы? Қалай ойлайсыз? Қаншалықты сайлаушының сенімін бағалап жатыр біздің партиялар, бір мандатты немен қатысып жатқандар жүйемен? Мен осыны бірінші анықтап алғым келеді. Бұл арада әрине популистік лозунгтардан аулақ болу керек. Өйткені халықтың бәрін өзіне тарту оңай. Мысалы, мынадай нәрселерді сіздерге уәде берем, депутаттыққа мәжіліске кіргесін істеп берем дегендей айта салу, ол бір нәрсе, бірақ та қандай да бір проблема бар, менде мынадай проблема, оның шешілуі, шешімі мынадай жүйені қажет етеді, бюджеттік қорды ескеру керек, әрқашандай біз бюджеттік қор шексіз емес, сондықтан да оны барынша тиімді қарастырып, шығындап, өз бағдарламасын орындау, осы тұрғыдан да қарау керек деп шығар. Партиялар көбінесе... Қандай баға бересіз? Партиялар көбінесе қараңыз. Екі топқа бөлсек
болатын шығар. Бір жағынан олар жалпы партиялық повесткасы жалпылама түрде, яғни барынша көп сайлаушыларды өздерімізге тартамыз деген партиялар бар. Және де белгілі бір сайлаушылардың тобына акцент жасап, бағдарламаларын дайындаған партиялар бар. Мысалы, экологиялық байтақ партиясы, экологиялық повесткасы бар. Өтірік повестка бұл? Неге білесі? Қалай экологиялық партия, қалай ағашқа зиян келтіру керек? Сөз бе, қаға жабыстыру, мен өмші ал ағашқа зиян келтіру, экологияға зиян келтіру. Егерде... Бозыңтары басқаша, бірақ сенің сәрекетін мүлдің басқаша болу мүмкін. Қаншалық, мысалы, осы жерде сіз мен түсінбедім үшін дейсен? Қағазды басып шығаруға бір ағашты кесең, оның орнына, оның ағашы кексең, экология. Осындай ход компанияда болса, әдемі болушы еді. Бірақ әзірше біз қысын ортасында оны байқап жатқан жоқпыз дегенде. Кесінші, мысалы, біз үлкен билбордтарды қағазға қойғанша, кеше ана Нұрбек Маджани айтып жатыр, оданша LED-экрандарды қолданайық деп айтсын. Біз мысалға қағаздан бас тартамыз, біз толығымен қағаздан бас тартамыз, біз керісінше қалай деуші еді анау? Цифрлық, яғни диджитал, электронды жүйемен жұмыс істейміз деп айтсын. Міне, осы шынымен де сенсация болар еді. Шынымен де олардың бүгінгі повесткасына сәйкес келуші еді. Келісесіз ғой? Келісіге болады. Бұл жағынан әрине... Айдос Мырза, есіп тұрсыз ба? Айдос Мырза. Я, Айдос Мырза, мен продюсерім айтып жатыр, жазып жатыр. Айдос қосылды, сол кісі жақсы айтады дейді. Сіз қазір бақылап отырсыз ба? Бір анализ жасап, мысалға, партиялардың жұмыс істеуі бойынша, үгіт насихат, немесе бір бағдарламалары бойынша, таныстырылу бойынша. Негізі, менің бір түсінгенім, Айдос Мырза, проблема бізде барлық партия болсын, тіпті кез келген тұлға болсын, тура сайлаудың алдында өзінің бағдарламасы, немесе өзінің миссиясын енді түсіне бастаймыз да. Тіпті кейбір кезде олар өзінің миссиясын ауыстырып жатады. Біз енді өзгердік, біз енді басқа тұрғыда жұмыс істейміз деген сияқты да. Біз енді мынаумен біргеміз, бұрын мынаумен бірге болатынбыз деген сияқты. Яғни бір халыққа ол бұрыннан оның позициясы, миссиясы белгілі болу керек сияқты. Және ол өзінің сайлаушыларымен бұрыннан бері сондай қадамдармен жұмыс жасау керек сияқты. Келісесіз бе? Әрине, әлбетте, иә. Енді мамандығымыз енді саясаттанушы болғандықтан сарапшы ретінде жан жаққа қарап, жаңағы баға беріп көріп отырамыз енді. Сондықтан жаңағы дұрыс айтып отырсыз, иә, қазіргі біздің елдегі саяси партиялардың жалпы бәсекелесі дейміз, идеологиясы жаңа партияның өзара жаңағы қоғаммен жұмыс жасау жаңағы тәртіптері шынымен де көп жағдайда бізде төмен енді. Оның үстіне жаңағы билікке жаңағы ымыраласқан дейміз ғой, билікпен жақындасқан партиялардың тобы бар да шын мәнінде жоқ. Біз былай айтпайық, Айдос Мырза, енді ол мысалы қалай деуге болады? Билікпен ымыраласу немесе билікпен ауыздасу деген ол сәл, менің ойымша олай емес. Сәл кәсіби тұрғыда айтсақ, яғни қай партия жеңеді, ол өзінің яғни министрлерінің басқасын үкіметін қалыптастыруға бұл заң бойынша шектелмеген зат. Ол кез келген дамушы мемлекетте бар. Сондықтан мен сізден сұрап отырған қазіргі. Қазір мысалға енді президент партиядан бас тартты. Мен ойымша ең президенттің керемет шешімдерінің бірі дәл осы партиядан бас тартуы, яғни партиядан шығуы. Ол әрине, әрине. Ол әрине бір жақсы жаңалық болды, президенттің партиядан тыс қалу жағдайы. Ол енді көп елдердің жаңағы практикасында бар мәселе ғой. Бірақ бәрінде не жағдай сақталып тұр ғой, бір өкініш қой. Билік партиясының бар екендігі сақталып тұр. Ол болу заңды. Ол өз кезегінде өзінің ресурстары мықты болғандықтан, көрінсе сайлау алдындағы өзінің съезін өткізгенде қазіргі сайлау кампаниясын көріп отырсақ, жаңағы өте ықпалы күшті екенін көрсетіп жатыр. Сонда қалған партиялардың жаңағы бес партияның жаңағы енді жағдайы белгілі болып тұр. Бұл жерде жаңағы бәрібір саяси партия монополиясы көрініп шыға келеді. Иә, партиялық монополия көрініп шығады. Ал бұл өз кезегінде саяси бәсекеге сайлаудың жанындағы сіздер айтып отырғандай нәтижелі болуына өз кедергі келтіреді. Көрдіңіз ба? Келісесіз ба? Қазір қоғамның саяси санасы, саяси мәдениеті бізде қалыптасқан. Біздің қазақ қоғамының саяси мәдениеті санасы қалыптасты. Сонымен санасатын уақыт келді.
шынайы қадамдар басып, соған мүмкіншілік беріп, қоғам көріп отыр қазір. Жаңа сіз айтқан экология партияның да сол тындыратын шаруасы енді мардымсыз болатын халық біліп отыр қоғам. Саяси сауат, өйткені билікке нақты бәсеке, нақты билікпен қарсылас ретінде өзінің бағдарламасын жаңағы қатал-қатал сындарын айтатын болса, міне байтақ партиясы ол жаңағы қолдау табар еді. Сондықтан аты жақсы. Енді қазір бізде саяси реформалар орын алды жаңағы айтып жатқан мәселе бойынша партияның билікпен етене байланысы туралы. Бүгінгі күні біраз ресурстар бар. Жаңағы президенттің партиядан кетуі бір. Екіншіден осы сайлауға түсіп жатқан кезде өте дұрыс шешім. Әлемдік тәжірибеде де бар, көптеген мемлекеттерде қалай кететін. Одан бөлек осы жолғы сайлауда партиялардың әсіресе ең біздегі ірі партияда мынандай төраға тен облыс әкімі не болмаса ауданның әкімі яғни өкілдіктің төрағасы және әкім деген теңдік белгісі алынып тасталды. Яғни осы сайлауға түсетін кезде ешбір партияның өкілдіктерінің төрағалары ешқандай да партияның мүшесі емес, төрағасы емес сол партияның. Сондықтан да бұл бірақ ана ефария қалған сияқты, кеше біз бір кейбір неден көріп жатырмыз. Видеороликтерден көріп жатырмыз, мынау инста немесе әлеуметтік желілерде сол кейбір қалай деуге болады, көп дауыс жинайтын партияларда мынадай бір эйфория қалған сияқты. Это наше законное место деген сияқты да, ана парақшалар жабылып кетті. Енді бұл ол сол жерге комментария. Заңмен бәріне тең мысалы, бірақ қазір әлі күнге дейін орталық сайлау комиссиясы бұған қатысты реакция немесе бір пікір білдірген жоқ қой. Бұл жерде қараңыз, мен мойымша бұл эмоционалды бір берілгендік. Бір жағынан бұл... Сіздің ойынша орталық сайлау комиссиясы осыған реакция беру керек қой, түсіндіру керек қой мен ойымша. Яғни ол бәріне еркін. Кім бірінші келді, сол үлі алады деген сияқты. Бұл жерде мен мойымша жас азаматтардың сол партияның бір идеясына соншалықты беріліп, оның... Жоғардан түскен емес па партияның? Мен мойымша билбордтар... Немесе партияның башылығы оларға түсіндіру керек па, қалай ойлайсыз? Ол жерде партияның башылығы мен көргенім түсіндірме берді. Сол облыстың, Павлодар облысы ау деме, қателеспесе. Павлодар облысының сол... Алматы қаласында да болып жатыр екен, анау... Сол өкілдіктің төрағасы өзінің әлеуметтік желісінде... Бақтыр Әлібай деген журналист... Осы бойынша комментария жазған. Өзінің несіне, бағдарламасына, үстіне басқа бір партияның жабыстырып тастаған деген. Енді бұл этика. Және бұл этикалық тұрғыдан. Көбінесе мен мойымша бұл атқару форматына келген кезде нақты сол жердегі клейлеп жатқан азаматтардың жауапкершілігі және этикасы. Ал жаңағы Павлодар мәселесі бойынша әлеуметтік желілерде ресми түрде сол филиалдың төрағасы жауап беріп, бір түсіндірме жұмыстарын беріп кеткен сияқты. Сол партиялардың өздері де түсініп жатыр ғой, бұның бәрінің дұрыс емес екендігін және де айтып отыр. Бұл тек қана сонымен қатар қазір формат өзгерген сияқты. Анау трибунадағы оларға қаншалықты қарайтыны үлкен. Президенттің жалпы сол партиядан кетуі ол жалпы қоғамға және тіпті мына журналист қауымға, эксперттер болсын, сіздер сияқты саясаттанушыларға кез келген партияға қатысты сыни пікірлерді әділ бағаны беруге біраз сигнал берді, еркіндік берді, дұрыс па? Келісесіздер ғой осымен? Иә, бұл үлкен сигнал. Өйткені бәрің теңсіңдер деген бір қоғамға. Мен үшін барлық партиялар тең деген үлкен сигнал болды. Кім жеңе алады, кім қоғамның дауысын, яғни сайлаушылардың дауысын жинай алады, сол партия жеңсін. Енді қараңыз, енді бір мандаттыға өтейік біз. Бір мандаттар арасында ең көп бұл Астанадағы номер 1 және номер 2 округтерде сайланған 41-42 кандидат және Алматы қаласының номер 3, номер 4, ол жақта номер 5, 37, 33, 34 кандидаттар ұсынылған. Көбінесе енді ақпараттар Алматы қаласының номер 5 округ туралы көп ақпарат айтылып жатыр. Қоғам назарындағы үміткерлер бір округта жиналғаны, көбінесе әлеуметтік желілерде көп таралып жатыр. Барлығының бір округқа жиналған. Бұл елдегі жалпы саяси процестерге қандай эффект береді? Халықтың сайлауға келуін арттыру мүмкін ба? Себебі жалпы осы күнге дейін Алматының саяси белсенділігіне қатысты сұрақтар әрқашанда бізде назарда тұр. Дұрыс па?
30% әлі күнгеден жеткен жоқ. 25%, 23%, 27% деген сияқты максимум. Қалай өлес, қандай эффект беру мүмкін бұл? Және де, сонымен қатар парламенттік сайлауларды әдетте қатысу президенттік сайлауға қарағанда төменде ғой. Бірақ та бір мандаттық округтардың сол ерекшелігі сода шығар. Өйткені осыған дейінгі сайлауларда партия жалпы өзінің жалпылама бағдарламасын ұсынып, Алматының қалалық мәселелерін көтеруге оның міндеті болған жоқ. Ал мына бір мандаттық округтан шығатын кандидаттар, олар ең біріншіден осы мандат, осы округтың сайлаушыларын шешем. Сол туралы ол бірінші кезекте сайлаушылармен тікелей жұмыс жасап басады. Иә, тікелей жұмыс жасау керек. Ол егер де ертең сайлаушылардың дауысын аламын десе, ол ең біріншіден сол округтағы мәселелерді көтеру керек. Мына Алматыдағы экология мәселесі, энергетика мәселесі, қандай да болсын басқа мәселелерді көтеру мүмкін. Мен сұрау. Өзінің сол оң әсерін көбейіне әсер ету мүмкін. Израхан, мысалға жаңа Қуаныш мырза айтып қалды. Сайлау әлде Қуаныш? Қуаныш. Қуаныш. Фамилияңыз ерекше. Өзекті. Сайлау. Қараңыз, Индирахан, Қуаныш мырза айтып қалды, бізде жалпы партиялар жалпылама мәселелерді шешу бойынша көбінесе сайлаушылармен солай жұмыс істейді. Бір елдік мәселені қырып жоямыз деген сияқты да. Ал жеке бір мандатты кандидаттардың көбісі реальны мәселені айтады, сайлаушыға айтады. Жерге барып, мен сендердің осы мәселені ан жақта көтерем, немесе әкімге былай айтқан кезде өзімнің проблемаларды жеткізем сендердің атыңнан заңды түрде деген сияқты да. Ал қазіргі таңда партияларда сол әлі күнге дейін ескі тәсілге салып жатқан сияқты. Егер бағдарламасы басқасына да қарасақ, немесе сол жерге кандидаттармен кездесуге барған кезін мен пікірлерін қарап отырмын, кім не мәселелерді айтып жатқан. Сол жалпы біз жемқорлықты жоямыз, біз білім мәселесін реттейміз. Ол бәріне түсінікті. Ал бірақ сайлаушылардың күтетіні, менің регионымда не мәселе шешіледі? Менің қалтамдағы қаржы көбейе ме, яғни мен жұмыс таба аламын ба, таба алмаймын ба? Осы сайлаушылардың сұрағы. Өте орынды, осын алдындағы бір сұраққа мен жауап бере салайын, сіз Қуаныш мырзаға қойған, яғни сайлауға қатысу бойынша. Жалпы өте қызық әлеуметтік эксперимент жасауға болады осы сайлаудың кезінде. Біз айтып жатырмыз, Алматы қаласында дәстүрлі түрде 30%-ке жетер-жетпес қатысу болады. Сонымен қатар 5-ші округ бар бізде. Өте тартысты және көбінесе барлық біздің саяси науқандарды, реформаларды, жаңағы саяси қатысуды жоққа шығаратын кейбір біздің танымал азаматтар сол округтан бәсекеге түсіп жатыр. Бір округға түсіпті. Барлық бір округға түсті. Көбісі. Олар өздеріне азаматтардың дауысын қарата алады ма? Сол 5-ші округта саяси қатысу қандай болады екен? Қаншалықты азаматтар оларға дауыс беруге келеді? Жалпы қандай саяси қатысы болады? Эксперимент жасап көрге болды, яғни қарап. Бізде Алматыдағы саяси қатысу факторы, саяси қатысу мәселесі билікке деген протесті көңіл күй ме? Әлде бұл жалпы ірі қаланың бір тренді ме? Яғни осы сұраққа сол кезде бір жауап алуға болатын сияқты. Осындай бір эксперимент жасап, 19 күні кешке қарай байқасақ, яғни бұл саяси қатысу бойынша. Екінші сұрақ жалпылама бағдарлама. Егер мысалға сіздің ойыңызша, окей, сіздің ойыңызша расымен де халық сол 25% сол 5-ші округта сондай ғана көлемді көрсетсе, ол нені білдіреді сол азаматтардың сіздің айтқыңыз келгені? Яғни егер ол сол қалпында, ол азаматтар бір сенім тудырмайды басқа деген сияқты. Яғни бұл жерде халықтың саяси енжарлығында емес мәселе. Мәселе жалпы халықтың Алматы қаласының мегаполис ретіндегі өмір сүру деңгейі мен сол жердегі қоғамның жалпы саясатқа деген бір екінші факторлы қарауы. Яғни олар үшін, мысалы, ауыл тұрғындары үшін сайлау бұл белгілі бір оқиға. Ол барып дауыс бергісі келеді. Бірақ кез келген ірі митинг немесе ірі пікірлерді білдіру алаңы сол қалаларда болады. Сол қалаларда. Бұл жерде мәселе басқа, митингқа келген адам сайлауға келмеуі мүмкін. Осы да бар. Немесе әлеуметтік желіде отырып пікір жазған адам сайлауға дауыс беруге бармауы мүмкін. Екінші сұрақ бағдарламалардың жалпылама болуы туралы. Осы тұста партиялардың бағдарламаларын қарайтын болсақ, мәжіліске. Мен айтайын деп отырғаным мына жерде мынандай. Халықтың көбісінің назары бір мандатты кандидаттарға ауып жатыр. Бірақ ол ертең сізден сұрадым тәуекел болуы мүмкін ба деп. Ертең
қоғам 30% емес, 50% болсын деген сұрақтар туындатуы мүмкін. Түсіндіңіз ба? Иә, бұл бірақ қараңыз, біз мынандай нәрсені ұмытпауымыз керек. Яғни осы жерде үлкен қаражаты бар, үлкен сондай командасы, сайлау компаниясы бар партиялардың әлсіздігін көрсетіп тұр ма бұл жерде? Біз яғни олар жергілікті сайлаушылармен етене жұмыс жасап жатыр ма жоқ? Әлсіз сияқты көрінеді. Қараңыздар, бізде 7 партия 69 орынға таласып жатыр мәжілісте. Бұл 7 партия мәжілістегі 69 орынға таласқан кезде республикалық деңгейде, яғни олардың бағдарламасы бүкіл елге ортақ. Себебі ол барлық қай ауылға барсаңыз да, Түркістандағы ауылға барсаңыз да, солтүстік Қазақстандағы ауылға барсаңыз да, бірінші бюллетень барлығында бірдей болады. Бұл 7 партия мен 8-ші барлығына қарсымын деген бағдардың болады. Ал 29 округтқа бөлінген бір мандатты округтар бойынша түсіп жатқан азаматтардың, соның ішінде партиядан шығып жатқан азаматтардың, олардың ауқымы мен аудиториясы, сонымен қатар саяси бағдарламасы осы үгіт-насихат жасап жүрген кездегі, ол сол аумақпен, округпен шектелген. Сондықтан да бұл жерде біз салыстырған кезде бір мандатты округтан шығып жатқан азаматпен 69 орынға таласып жатқан партияның бағдарламасын салыстыра алмаймыз. Бұл партияның бағдарламасы ол жалпақ болады, себебі ол жалпы мемлекет деңгейінде. Түсінікті. Ал бұл жерде сайлаушымен жұмыс істеген. Иә, бұл жерде біз мынау партиядан шығып жатқан сол округтағы азаматпен сол округтағы өзін өзі ұсынған азаматтардың бағдарламасын салыстыруымыз керек. Сол кезде бұл бір округтың және бір мәселелердің проблемаларын қамтиды. Айдос Мырза. Иә, естіп отырмын. Ар жақта кішкентай жылап жатыр ғой. Мен Қарағандыдан қосып жатырсыз ғой енді. Мысалы, аймақтағы сайлау алды үгіт насихаттар жалпы қалай болып жатыр? Аймақтағы мысалы шынайы күрес кімдердің арасында болады деп ойлайсыз? 7%-дық орынға талас жатқан партиялар арасында ма, әлде 30%-дық өзін өзі ұсынғандар арасында ма? Қайсысы жалпы қоғамда және аймақтарда көбірек қызығушылық тудырып жатыр, және неліктен сіздің ойыңызша? Осы қанша күн болды? 4-5 күн болды басталғанына? 3 күн болды? Енді жалпы біз байқауымызша, және алдын ала болжау бойынша да солай болған, яғни осы сайлаудың бір қызығы және бір ерекшелігі де сол, бір мандаттық округ бойынша жаңағы сайлау таласына қызығушылық көп болады, және сайлауды, осы сайлауды салмағы да соған басымдық көрсетеді. Осы тұрғыдан келгенде көпшілігі жаңағы бір мандаттық бойынша жаңағы қызығушылыққа тырысып, соған жаңағы бәсекелестікке өздерін ұсыну жағынан Қарағандыда енді кәдімгі бір алдыңғы бестікте деуге болады. Қарасаңыз, ана жерден бір асаба жігіт болса да, ана жерден бір қоғамның белсендісі, мына жерден көп балалы жаңағы аналардың проблемасын көтерген адам сияқты сондай көп өздерін ұсынып жатқандар бар, өздерін көрсетіп. Осы тұрғыдан келгенде бір мандаттық сайлауға деген қоғамның қызығушылығы да бар екенін байқалатынбыз. Өйткені ана жауапкершілікті, ана саяси партиялардан жауапкершіліктің жаңағы мардымсыз болатынын сезіп қалды. Енді 30 жылдық жағдайды өздеріңіз білесіздер, кішкене саяси самарқау болды, кішкене партияның монополиясы басымдық болды. Енді адамдардың сенімі жаңағы ана жеке тұлғаға қарай ауып бара жатыр жаңағы. Болмаса жағасынан алып сұраса да жаңағы біздің жауапкершілігіміз қайда дейтіндей, мысалы көрдіңіз ба? Осыдан келгенде жеке айта беріңіз, аяқтаңыз, ойыңызды аяқтаңыз. Сондықтан осы жеке мандаттық бойынша негізі сайлаудың белсенділігі мен жаңа басымдығы көрінетін болды. Алда көп қызық жағдайлар, әсіресе Алматы жағында жаңағы саяси санасы жаңағы жоғары дейміз. Түсінікті. Иә, сондықтан түсінікті айке. Индира ханым, қай партиялар мен үміткерлер депутаттыққа өтеді деген сеніміңіз бар? Қай партиялар? Қай партиялар және үміткерлер? Мысалы бір 5 үміткерді айтыңызшы, осы 5 үміткер өтуі мүмкін деген сияқты. Бір анализ жасап көрдіңіз ба саясаттанушы ретінде? Маған мысалы қызық. Мен қазір фамилияларды айтпай қояйық. Себебі әлі бағдарламаларын, саяси бағдарламаларын бірінші кезең қазір біз бір сараптама жасап қарайтын болсақ, әсіресе бір мандатты округтар бойынша шығып жатқан азаматтардың ол жерде өзін өзі таныстыру ғана болып жатыр. Әлі саяси бағдарламаларға тоқталған жоқ азаматтар. Әлі таныса алмай жатырсыз. Таныса алмай жатыр болғанда былай айтайық, жеке дара саясаттанушы ретінде айтқанмен таныс азаматтар бар да, олардың бір үмітін ақтамайған сияқты қарамай ақ қояйық деген. Түсінікті. Тұлға бар, бірақ та депутат ретіндегі кандидат, ұсынысы бар кандидат әлі
сүнкті жасалып жатыр. Рахмет сіздерге. Алда уақытта сайланған депутат өзінің жұмысын толыққанды атқара алмаса, сайлаушылар, яғни сіз, мен, осы жерде тұрған оператор, кез келгені, өздерінің шағымдарын бере отырып, депутат мандатын кері қайтара алады. Шіркін, осындай депутат мандатын кері қайтару партияның өзінің құзырында емес. Өш сайлаушылардың құзырында болған кезде, өш сайлаушылардың құқында болған кезде қызығырақ болар ма еді. Бұл өте тиімді механизм негізі. Себебі қоғам тарапынан бақылау механизмі ретінде енгізілген бір жүйе деуге де болады. Жақсы шешімнің, бір мандатты бойынша, бірақ егер партия бойынша да еніп жатса солай, яғни сайлаушы қайтара алса, ол да қызық болар еді. Енді осы бастан, құрметті сайлаушылар, құрметті көрермен, сайлауға дауыс беруге міндетті түрде қатысыңыз, міндетті түрде дауыс беріңіз бар. Себебі сіз ойлауыңыз мүмкін, менің даусым ештеңе шешпейді ғой деп. Бірақ дәл солай ойлайтын 100 немесе 1000 адам дауыс бермесе, сонда кімнің дауысы шешеді? Сондықтан осы бастан сайлауға дайындалыңыздар, бағдарламасын оқыңыздар. Кім қызық, кім шынымен де сенесіздер, соған барып дауыс беруге тырысыңыздар. Келесі эфирге сәттілік өмірге болсын. Рахмет сізге.